Армысыз телекөрермен ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар. Ақпараттардың айтаманы Ақниет Қалам. Соңғы кездері қоғамды алаңдатқан қайғылы жағдайларға тежеу бар ма? Қоғам қайда барады? Өрімдей жастардың өліміне әкелген қылмыстық істер әділ тергеле ме? Парламент мәжілісінің депутаты Нартай Сәрсенғалиев, бас прокурор Берік Асыловқа, ішкі істер министрі Ержан Саденовке, және оқу-ағарту министрі Ғани Бисембаевқа сұрақты төтесінен қойып, сауалын жолдады. Ал сенатор Дархан Қыдырәлі үкімет басшысына жолдаған сауалында жасөспірімдер арасында қылмыстың артып отырғанын айтты. Депутаттардың бұл сауалды көтеруіне Талғардағы орналған 16 жастағы Шерзаттың өлімі түрткі болды. Өздеріңізге мәлім, Алматы облысында жас жігіттердің арасында орналған төбелестің салдары 16 жасар жасөспірімнің өліміне әкеліп соқты. Бір бөтелке сыра үшін туындаған даудың соңы қайғылы оқиғамен аяқталды. Қара жамылған отбасы бұзақылар үш көлікпен келгенін олардың арасында қыз балалар да болғанын айтады. Бір үйдің үш адамын соққыға жығып, біреуін мертіктірген бұзақылардың бұл қылмысы бойынша сот ашық өтсін, тергеу әділ болсын деген қоғамда талап туып жатыр. Тіпті Шерзаттың өліміне қатысы бар деген күдіктілердің крышасы бар деген ақпарат әлеуметтік желіде өріп жүр. Марқұм Шерзаттың жақындары төбелеске 13 адам қатысқанын айтуда. Ресми органдар тек 7 күдікті ұсталғанын хабарлауда. Құзырлы мекемелер күдіктілер туралы ақпарат жарияламаса да, желіде төбелеске қатысты делінген адамдардың аты-жөні, олардың суреттері тарап кетті. Талғардағы жағдай парламентке жетті. Депутат Сәрсенғалиев барлық құзырлы орган басшыларына сауал жолдап, қоғамдағы қауіпсіздік мәселесі ақсап тұрғанын айтты. Талғардағы қайғылы оқиғаға қатысты қоғам дүрлікпесе құқық қорғау органдары қозғалмай ма? Қайтыс болған баланың әкесі үндеу жолдаған соң барып, істі ішкі істер министрі өз бақылауына алды деген ақпарат тарады. Қоғамды қорқытатыны осы қылмыскерді жазалау үшін, әділеттікке жету үшін бейне үндеу жазып, әрі істі бір министрдің бақылауға алғанды күтіп отыру керек пе деп ашуланды депутат. Соңғы уақытта жасөспірімдердің бір-бірін аяусыз соққыға жығуы, қорлауы, ең сорақысы арты өлімге апаратын қайғылы жайттар жиілеп кетті. Телеарнаны қосып қалғанда, газет бетін ашып қалғанда, радионы басып қалғанда азаматтар бір-бірін ұрды, соқты деген ақпараттан көз ашпайтын болдық. Біздің қоғам қайда бара жатыр деген сұрақтың көпшіліктің көкейінде көлкіп тұруы заңдылық осындайда. 16 жасар бала, бір әулеттің аймаңдай азаматы Шерзат көз жұмды. Әкесі мен бауыры соққыға жығылды. Баланың ажалына не себеп деген сұрақ туады. Сондағысы бір бөтелке алкоголь. Қаперлеріңізге тағы бір жайтты салайын. Осы жылдың 42-гінде Ақтөбе облысында 14 жасар Сыдық Нұржанды жоғары сыныпта оқитын 10 шақты оқушы жабылып сабаған. Салдарынан бала көз жұмды. Ол кезде де марқұмның әпкесі әлеуметтік желіге шығып, әділдік іздеп, құзырлы органдарға жүгінді. Сонда қылмыскерлер жазасыз қалмайтынына сенсе, жұрт бұлай шарқұрмас еді. Депутаттың айтуынша, сол Алматы облысының Талғар ауданында қыркүйек айының соңында бір тәрбиесіз бұзақының кішкентай баланы аяусыз сабағанын түсірген бейне жазбада тарады. Енді міне көпке ұзамай 16 жастағы жасөспірімді бір топ қылмыскер өлтіріп кеткені елді есеңгіретті. Мәжілісмен қыркүйекте Павлодар облысының Кенжекөл ауылында бір топ бұзақы бір жасөспірімді аяусыз сабап тастады. Ақтауда жасөспірімдердің жаппай төбелесі түсірілген видео тарады. Кейін сол қалада бірнеше қыздың бір қызды ұрып қорлап жатқаны түсірілген бейне жазба желіні кесіп кетті дейді. Елордасы Астанада да бір топ жасөспірім үйдің ауласына жиналып, бір-бірімен қарым-қатынасты анықтамақшы болған. Полиция дер кезінде келіп, жасөспірімдердің бұзақылық әрекеттердің алдын алды деп хабарлайды жергілікті полиция департаменті. Өздеріңізге мәлім, әлеуметтік желіде Талғарда орын алған қылмыстық іс бойынша ашық сот өтсін деген талап жүріп жатыр. Қазіргі күні енді қоғамның талабы ашық соттар болсын дейді. Кейбіреулерге ол керек па, керек жоқ па, кейбіреулерге ол бір жаңағы не болып кетеді, театр болып кетеді. Бірақ енді мен ойлаймын, кейбірде осындай қоғамның жаңағы күрделі мәселелерін ашық түрде талқылау керек шығар. Ал сенатор Дархан Қыдырәлі еліміздегі жастар арасындағы зорлық-зомбылық пен қылмыстың өсіп келе жатқаны туралы мәселе көтерді. Бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиеваның айтуынша, балалар арасында күн сайын 5 қылмыс жасалады екен. Бас прокурордың мәліметіне сүйенсек, биылғы 9 айдың көрсеткіші бойынша кәмелетке толмағандар арасында қылмыс 4.1%-ға көбейген. Депутаттың айтуынша, биылғы 9 айдың көрсеткіші бойынша кәмелетке толмағандар арасында қылмыс солтүстік Қазақстан, Павлодар, Ұлытау, Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау облыстары мен Астана, Алматы, Шымкент қалаларында арта түскен. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан.
Денсаулық сақтау министрлігі жәрвей және тұмау маусымының басталғанын хабарлады. Жыл сайын республикада жеті респираторлық вирустық инфекциямен 5 миллионға жуық, және 2000-ға дейін тұмаумен сырқаттанушылықтың жағдайы тіркеледі. Қыркүйек айында жәрвей жарты миллионнан астам қазақстандықты қармағына ілген. Жаңа маусымның қауіпті вируспен күреске қандай шаралар қолданарын тілші тарқатсын. Биыл 42-те республикада 544368 жәрвей жағдайы тіркеліп, өткен жылғы 42-пен салыстырғанда сырқаттану көрсеткіші 27%-ға төмен екені байқалды. Жыл сайынғы эпидемиологиялық маусымы басталды. Жыл сайын республикада жіті респираторлы вирустық инфекциялардың 4-5 миллион жағдайы және тұмаудың 2000-ға дейінгі жағдайы тіркеледі. Министрлік тұмау мен жіті респираторлық вирустық инфекциялардың эпидемиологиялық жағдайына апта сайын мониторинг жүргізеді. Әдеттегідей адамдар көп жиналатын жерлерден аулақ бола жүріп, бөлмені үнемі желдете отыру, антисептиктерді қолдану маңызды дейді. Науқастармен байланыста болмасаңыз, санитарлық талаптарды сақтап жүрсеңіз, аурудан аулақ болатыныңыз анық. Брифингте жатыр мойыны обырына қарсы вакцинация мәселесі де қаралды. Қазіргі уақытта 11 мен 13 жас аралығындағы 22 мың бойжеткен егіліпті. Жыл сайын республикада жатыр мойыны обырының 1900-ге жуық жаңа жағдайы тіркеледі. Онкологияның бұл түрінен 600 әйел қайтыс болады. Сондықтан вакцинация егумен алдын алу маңызды. Екпеден кейін қандай өзгерістер болуы мүмкін адамның ағзасында? Ол дене қызылуының көтерілуі мүмкін, екпені жасаған жерінде ісініп қызаруы мүмкін, басқа да ешқандай аллергиялық реакциялар болуы мүмкін. Аллергиялық реакциялары оны қай уақытта тексере аламыз? Бұл екпеге алдын ала пробалар жасалынбайды. Егер бірінші пробадан кейін, бірінші дозаны бергенден кейін екпенің реакция болатын болса, анафилактикалық реакциялар болатын болса, ондай жағдайда екінші доза берілмейді. Олар Европа мен әлемнің басқа бөліктерінде анықталған жаңа Марбург вирусы туралы да айтты. Бұған барлық әуежайда санитарлық бақылау жүргізіліп жатырғаны да сөз болды. Бірақ енді Марбург вирусының эпидемиологиялық жағдайын дамуын мұқият қадағалаймыз. Республикада инфекцияны әкелуіне және таралауына жол бермеу мақсатында 17 халықаралық әуежайда 5 темір жол, 2 теңіз портында мемлекеттік шекарада санитариялық мемлекеттік карантиндік бақылау жүзеге асырылады. Жиында COVID вирусы да назардан тыс қалған жоқ. Жыл басынан бері 1900 жағдай тіркеліпті. Өткен жылға осы кезеңмен салыстырғанда сырқаттанушылар саны 7 есеге азайған. Аржан Ғайнулла, Айгерім Ғинаят, ТДК ақпарат телеарнасы. Ауа райының қолайсыздығына байланысты тұмаумен жіті респираторлық вирустық инфекциялар өрши бастады. Науқастанғандардың 10-15% асқынуға шалдығады. Оның ішінде ең жиі кездесетін асқынулар өкпенің қабынуы, атит, гайморит, менингит. Аталмыш ауруға қарсы биыл салынатын вакцинаның сауданың атауы Гриппол плюс. Бұл екпе тұмаудың А және Б түріне қарсы қолданылады. Бүгінде қалаға 39725 доза жеткізілсе, 10275 адам вакцина алған. Аурудың алдын алу үшін қазіргі таңда көп деген әдістер бар, соның ішіндегі ең тиімдісі бұл вакцинация болып табылады. Біздің елімізде, жалпы қаламызда H3N2 тұмау типі көп кездеседі жыл сайын. Соған байланысты осы вакцина береміз. Вакцинаның қазіргі таңдағы саудалық атауы бұл Гриппол плюс деп аталады. Сонымен қатар бас мемлекеттік санитариялық дәрігердің 7-ші қаулысы бойынша бұл вакцинация жетім балаларға, жаңа ата-анасының қорғауынсыз қалған балаларға, мүгедектігі бар адамдарға, 7 жастағы адамдарға, балаларға, студенттерге, оқушыларға, сонымен қатар медициналық қызметкерлерге тегін жүргізіледі. Оралға Астанадан арнайы келген дін саласының кәнігі маманы жоғары оқу орындарын аралап, болашағынан зор үміт күттіретін жастарымызға асыл дініміздің құндылықтары және де жат ағымдардың жетегінде кетудің алдын алу жолдары туралы құнды ақпараттармен сусындатты. Қазақстан Республикасы Мәдениет және ақпарат министрлігі Дін істері комитетінің қолдауымен республикалық ақпараттық түсіндіру мүшелері тобы өңірімізге сапармен келді. Бұл сапардың мақсаты жастардың экстремизмге қарсы санасын қалыптастыру, діни экстремизм мен терроризмге қарсы іс-қимыл мәселелерінде құқықтық және азаматтық жауапкершілік деңгейін арттыру, Қазақстан жастарының радикалды және деструктивті діни топтар құрбанының айналуына жол бермеу деді Астанадан арнайы келген маман.
Батыс Қазақстан облысында емес, жалпы Қазақстанның барлық өңірлерінде жүргізіледі. Ол міндетті түрдегі жұмыс, себебі ақпараттық түсіндірме жұмысы дін саласында бұл қазіргі таңда өте өзекті маңызды мәселелердің бірі. Енді өзіңіз білесіз, қазіргі таңда біздің қоғамымызда мынау дәстүрлі ислам діні дейміз, оған басқа көптеген теріс діни ағымдар кіріп жатыр. Сол теріс діни ағымдар жалпы жастардың миларын улап, оларды жаңағы теріс жолға түсіріп, жаңағы ойларын бұрмалап, қазақтың мынау дәстүріне, салтына, қазақтың өмір салтына, одан кейін мынау мемлекеттілігіне қарсы ою деген сияқты. Жиын спикері жастар арасындағы зайырлық қағидаты Қазақстан Республикасының болашағының кепілі мен деструктивті діни ағымдардың құрбаны болмау жолдары, дін мен дәстүр сабақтастығы, діндер азаматтардың зайырлық қоғамдағы орны, зайырлық мемлекеттің рухани тірегі және діни экстремизм мен терроризм көріністері тақырыптарында түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Бізде енді қазір көбіне жастармен діни сауаттылығын арттыру, соның ішінде әртүрлі сектор өкілдері бар, соларға қарсы иммунитет қалыптастыру. Яғни олардың насихаттарын тыңдаған кезде, олармен бетпе бет жолыққан кезде қандай мәліметтерді білу қажет, өзіміздің ақидамызды, сенімімізді қорғау. Ол үшін әлбетте біз өзіміздің сенімімізді, өзіміздің дінімізді жақсы білуіміз керек. Іс-сапар барысында ақпараттық түсіндіру жұмыстарымен жұмыссыз жастар, мектеп мұғалімдері мен оқушылар, жұмысшылар, спортшылар, университет және колледж студенттері қамтылды. Бүгінгі осы жиында біз өте үлкен өзімізге тура жолдағы білім алдық десек болады. Кейбір сұрақтарымызға жауап алдық. Бізге өте көптеген мүмкіндіктерді аша білді. Бүгінгі бізге сұхбат берген дін мамандарының айтуымен өзіміздің ақидамыздың тура екендігін түсіндік. Бізге өте көптеген жаңа ақпараттар берді, біздің дұрыс түсінбеген жерлерімізді түсіндірді, тура жолды көрсетті. Сол үшін де үлкен алғыс білдіреміз. Аумалы төкпелі мына заманда діни ахуал ушығып тұрған уақытта жастарымыз бен өскелең ұрпаққа дұрыс ақпар беру діни мамандардың еншісінде. Осындай берері мол жиындардың көп болуы төнген кесапаттың алдын алуға сеп болары хақ. Мерген Тұрланов, Нұрлан Қонашев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы жүргізуші көлігіне теориялық емтихан тапсыру жүйесіне өзгерістер енгізіп жатыр. Енді жүргізуші куәлігіне үміткерлер екі факторлы аутентификациядан өтеді. Аутентификация қолдаушының екі түрлі әдіспен өзін өзі растау тәсілі екенін хабарлайды. Оның біріншісі SMS хабарламасының көмегімен, екіншісі биометриялық сәйкестендіру арқылы. Қызмет алушы тесттен өтпес бұрын 1414 нөмірінен жеке деректерге қатысты сұрау салу туралы хабарлама келеді. Айта кету керек, SMS қолданушының электрондық үкімет порталының жеке кабинетіне тіркелген телефон нөміріне жіберіледі. Сәтті авторизациядан кейін қызмет алушы биометриялық сәйкестендіруден өтеді. Айта кетейік, жаңа бастама әзірге 11 қазаннан бастап Астана қаласында енгізіледі. Ал еліміздің мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында екі факторлы аутентификацияны жыл соңына дейін енгізу жоспарланған. Жаңалықтарды жалғастырамыз. Ақтөбе облысында 800 бас ірі қара малға арналған сүт тауар фермасы салынуда. Бұл жоба Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қолдауымен жүзеге асырылуда. Агроөнеркәсіптік кешенді қолдау жөніндегі үлкен жобаны іске асыру шеңберінде жылдық 2,5% жеңілдікті несие беріледі. Бірінші кезегі осы жылдың соңында іске қосылады. Жаңа жоба жайлы Айдос Мәлігұл айтады. Ақтөбе облысында екі ірі сүт өндіруші жаңа ферма салынуда. Кәсіпорындар Мәртөк ауданында орналасады. Өңір басшысы Асхат Шахаров Саржансай ауылындағы фермада болып, жаңа кешен салу жобасының іске асырылу барысымен танысты. Айыста қосымша 800 бас қазір жеңілдетілген қаржыны қолдау ретінде алғаннан кейін 800 бас қосымша алады. Ол мысалы өндеу, сүт өндеу зауытында қазір күніне 120 тонна болса, олар осы зауытты іске қосса, 800 басты алып келіп іске қосса, онда 90 тоннадай. Соныңшысы міне Радагра жақсы жұмыс істеп келеді, тәжірибелері бар. Мұнда 800 басқа арналған жаңа сүт тауар фермасы құрылысының бірінші кезеңі жүзеге асырылмақ. Бұл кәсіпорында ірі қара Голштейн тұқымы бағылады. На сегодняшний день компания содержит. Бүгінгі таңда компанияда 1000 сауын бас, жалпы саны 3200 бас ірі қара бар. Жалпы сауын бойынша жылына 13000 литр сүт бар. Компания ауқымы артқан соң жалпы сүт өндірісін қосымша 10000 тоннаға ұлғайтуды жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ компания тағы 800 сауын сиыр алады. Бұл үшін 4 миллиард 600 миллион теңге инвестиция қажет.
Жобаның құны 5 миллиард теңгеден асады. Кәсіпкерлер қаражаттың бір бөлігін несиеге алады. Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы атынан сенім білдірілген агент арқылы компания жылдық 2,5%-ға жеңілдік мөлшерлемесі бойынша қаржыландыру алған. Енді мал шаруашылық кешенін кеңейтіп қана қоймай, сиыр сауу залына арналған ең жаңа жабдықты сатып алуды жоспарлап отыр. Начали расширение. Кеңейтуді Солтүстік Қазақстан облысынан тәжірибесін таратудан бастады. Бұл 10 жылға 2,5%-ға арзандатылған несиелер фермерлерге сүт өндірісін кеңейтуге сондай-ақ агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға мүмкіндік береді. Бірінші кезеңнің құрылысы аяқталуға таяған, ол Голланд технологиясы бойынша салыныпты. Сүт тауар фермасын осы жылдың соңында пайдалануға беру жоспарлануда. Кәсіпорынның өндірістік қуаты 2 есеге артады деп күтілуде. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТТК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Оралда Жұмағаным Рахимованың байқауы өтті. Өнерпаздар Ақжайықтың сандуғаша танған әншінің репертуарынан ән шырқап, республикалық сайыста бақ сынады. Екінші мәрте ұйымдастырылған байқау туралы толығырақ келесі сюжетте. Облыс орталығында құрмет орденінің егері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Жұмағаным Рахимованың байқауы ұйымдастырылды. Байқауда 10-нан астам өнерпаз бақ сынады. Куәгер ретінде айтуға болады, елімізге белгілі, әлемге белгілі әнші Азамат Жылтыркөз өзі келіп, осы қазылар құрамының төрағасы болып, сайысқа қатысушыларды бағалап жатыр. Осындай үлкен іс-шаралар керек, әрине. Бұл біріншіден өзіміздің облысқа жақсы-жақсы жас есімдерін ашу, оларды өсіріп, тәріптеу. Өнер иелері екі кезеңнен тұратын сайыстың алғашқы бөлімі қиынға соққан жасырмады. Жастайынан музыка құдіретін сезініп, өнерге өмірін арнаған жас таланттар байқаудың жоғары деңгейде ұйымдастырылған атап өтті. Осы конкурс маған өте өзімнің репертуарымды кеңейтуге маған жақсы әсер етті. Негізі осы конкурста жергілікті композитор Әшір Молдағайымовтың әндерін айту міндетті шығарма болған. Сол таба алмай сені келемін іздеп деген кереметтей туындысын айттым. Ол туынды өте маған жүрегіме жетті. Бүгінгі байқауға негізі ең қатты ұнайтын шығармам ол жаңағы Әшір Молдағайымов ағамыздың таба алмай сені келемін іздеп романсы. Негізі ол кісіні мен баяғыдан бері танимын. Біз мектепте линейка деген болатын еді. Сол жерде біз ұстазым ән бала кезімен айтатын. Содан кейін Әшір Молдағайымов өлеңдері обязательный программа болған соң білгеннен кейін сразу дайындала бастадым. Сол ғой, Құдайдың қалауымен осы жерде тұрмыз. Айтып шықтым. Бәрі жақсы. Жас таланттардан ықтап олардың есімін елге таныту мақсатында ұйымдастырылған байқау Атамекен өнер ордасында гала-концертпен аяқталды. Өнер сүйер қауым Ақжайықтың ән сандуғашын тыңдап, оның жолын қуған жас таланттардың өнеріне сүйсінді. Байқау қорытындысы бойынша бас жүлдені алматылық Алихан Басекеев қанжығалады. Ажар Хамитова, Марлен Скалеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермен, бүгін начистату бағдарламасы тікелей эфирде өтетінін еске саламыз. Әріптесім Айдана Мәуленқызы Қазақстандағы жүргізуші куәлігін алу процедурасы тақырыбы төңірегінде сұхбаттасатын болады. Жіберіп алмаңыздар. Арнамыздар легі осындай болды. Келесі күн кездескенше күн жақсы. Жүргізушілерге киім ұсынған Купер дүкені. Купер ерлер киімі бутигі. Сити центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында. Және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 2-ші қабатында орналасқан.